Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін бізде кезекті онлайн дәрісіміз физиология пәні бойынша болады. Дәрісіміздің тақырыбы талдағыштар физиологиясы. Яғни бүгін біз дәрісімізде жалпы талдағыштар, яғни анализаторлар туралы оқыдық. Павловтың жіктемесіндегі талдағыштар бөлімі, талдағыштардың негізгі жіктелу түрлері, оның ішінде күн талдағыш, көру, есту талдағышы, вестибулярлық аппарат туралы айтатын болады. Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Дәріске кім қатысып отыр, белгілеп кетейік. Құрметті студенттер, Google Classroom платформасын ашыңыздар. Сол жерде бүгінгі тақырып бойынша талдағышта физиологиясы, көру және есту талдағышы, вестибулярлық аппарат бойынша дәрістік кешен және презентациялар берілген. Презентацияны ашып қараңыздар. Студенттерге тақырып бойынша дәрістік кешен, аппараттық дидактикалық блок, презентациялар барлығы кіргенде, аппараттың барлығын толық түсіну туралы біз студенттерге кері байланыс ретінде тақырып бойынша білімді бағалаудан тапсырмалар, яғни арнайы кестелер. Сонымен қатар тәжірибелік сабағының нақтылауға арналған яғни студенттерге схемалар береміз. Яғни студенттер осыны орындай отырып Google Classroom платформасына кері жауап ретінде бізге жібереді. Содан кейін біз студенттердің тапсырмаларын бағалаймыз, орынды бағасын береміз. Көру рецепторларының яғни бөлімдері. Көру рецепторларының көру яғни бөлімдері, яғни олар үш бөлімнен тұрады. Біріншісі негізінде шеткі өткізгіштік, сонымен қоса ортаңғы болып табылады. Шеткі дегеніміз торлы қабықшаларының барлығын, яғни фоторецепторларының қосындысын осы, яғни біріншісіне шеткінде жатқызуға болады. Екіншісі өткізгіштік, яғни ол көру жүйесінің мидағы негізгілерінің барлық жиынтықтарының хиазмасының айтуға болады. Келесі яғни орталық ол ми сыңарларының қыртысындағы яғни күйде болатын осы жүйесі дегеніміз ол мағынасы жағынан адамның екінші дистанциялық талдағышы болып саналады. Есту жүйесінің үш бөлімінен тұрады. Шеткі бөлім ол яғни жаңағы карте мүшесінің сезгіш түтік жасушалары. Екінші рецепторлар дегеніміз ол денедегі әсер етуші тітіркендіргіштердің тек нақты түрін ғана қабылдауға бейімделген және олардың денедегі орналасу орындарына байланысты болып келеді. Олар екіге бөлінеді. Олар екіге бөлінеді: экстра рецепторлар және интеррецепторлар болып. Анализаторлар, яғни талдағыштар, олар ақпараттарды қабылдап, кодтарды тіркеп, және де ми қыртысындағы талшықтарды құрастыратын морфологиялық жүйе болып табылады. Осы талдағыштар туралы Павлов өзінің еңбектерінде жариялаған болатын. Ол үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі, яғни шеткі бөлім, ол түрлі тітіркендіргіштерді қабылдайды, ал екінші бөлім аралық өткізгіш бөлім. Ол жерде ақпараттарды рецепторлардан жеткізу туралы бөлім. Үшінші орталық бөлім, яғни ол жерде аференттік сигналдарды талдап құрастырады. Thanks again.